Мас әкім жұмыстан кетті. Осыдан бірер апта бұрын ішімдік ішіп алып, құрылысшыларға қоқаң-лоққы көрсеткені ұялы телефонның камерасына түсіп қалған Сырым ауданы Елтай ауылдық округінің әкімі Қайырбек Аманғалиев жайлы айтқан болатынбыз. Бүгін осы дерекке орай мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті жүргізілген тексеріс қорытындысын жариялады. Неге бұзықтан алайыншы? Семен договорға отырдым ба? Мен договорға мен сол кісімен отырдым ғой, семен емес. Боқтама. Оқиға тамыз айында болған. Әуесқой түсірілімдегі Қайырбек Аманғалиев ол кезде Жымпиты ауылдық округ әкімінің орынбасары болып қызмет еткен. Еңбек демалысында болса да, жексенбі күні кешкісін жұмыс істеп жатқан құрылысшыларға келіп килігеді. Бұл кезде жеке кәсіпкердің жұмыскерлері ауылдағы саябақты қоршап жатқан. Қоғамдық бақылау жүргізіп жүрмін деп, өзін Равиль деген жалған атпен таныстырып, құрылысшыларға қоқаң-лоққы көрсетеді. Тентек суға тойып алған ол, жұмысшыларды балағаттап, қол көтеріп, өрескел қылық танытады. Бірақ бір апта өтпей мемлекеттік қызметкердің лауазымы өсіп шыға келеді. Қызметінен қуылудың орнына Елтай ауылдық округінің әкімі болып сайланады. Осы оқиға бойынша жеке кәсіпкер Нұрлы Қуанова біздің арнаға арыз айта келіп, әрі құзырлы мекемеге шағымданды. Мамандар болған жайды тексеріп, мемлекеттік қызметкердің әдеп кодексі талаптарын өрескел бұзғанын растады. Департамент тарапынан тексеру нәтижесі бойынша Сырым ауданы әкіміне тиісті шаралар қабылдау, яғни алдағы уақытта әдеп нормаларын қатаң сақталуын жөнінде ұсыныс берілді. Осы ұсыныс қарау нәтижесі бойынша 25 қазанда Сырым ауданы әкімі аппаратына түскен ақпаратқа сәйкес Елтай ауылдық округінің әкімі Аманғалиев атқарып отырған лауазымынан босатылды. Осындай фактілер алдағы уақытта барлық мемлекеттік қызметшілерге сабақ болады деп есептеймін. Жаңа әдеп кодексін қатаң сақтау, әдеп кодексінің нормаларын қатаң сақтау. Жыл басынан бергі бұл бірінші оқиға емес. Мас күйінде көлік жүргізгені үшін Круглозерное кенттік округінің әкімі мемлекеттік қызметтен кеткен еді.